Сәлеметсіздер ме? Менің атым Айдарханова Сарбиназ. Бүгін мен сіздерге мобилография мамандығы туралы айтып беремін. Мобилограф – бұл телефон арқылы фото және видео түсіріп, әдемі әрі сапалы контент жасайтын маңызды мамандық. Олар әлеуметтік желілерге арналған бейнероликтерді түсіреді, монтаждайды және шығармашылық идеяларды жүзеге асырады. Мен мобилография мамандығына қызығып, көптеген онлайн курстарды іздедім. Ойлана келе, Қыран Талапбектің курсына жазылдым. Мобилографтардан көптеген тәжірибелер алып, Қыран Талапбектің өзімен жеке сөйлестім. Айта кету керек, Қыран Талапбек – Қазақстан Республикасының президентінің жеке мобилографы. Бастапқыда мектепте өзімнің алғашқы түсірілімдерімді жасап, ал қазір ресторан, тойхана және рекламаларды түсіремін. Мобилографтар адамдардың маңызды сәттерін есте қаларлық бейнеге айналдырады. Маған бұл мамандық ұнайды, себебі ол қызықты және шығармашылыққа толы. Әр видео – жаңа идея, жаңа мүмкіндік. Назарларыңызға рахмет! Бұл «Жас мобилограф» байқауына арналған менің бейнеролигім.